Қайырлы кеш, құрметті көрермен, карантин жағдайында эфирде сіздермен биржаның апталық қорытынды жаңалықтары және оның жүргізушісімен Азиас Оразов. Мұнай бағасының құлдырауы және теңгенің ақш долларына қатысты әлсіреуі салдарынан бір жағынан индекстің кейбір компоненттеріндегі дивидендтік төлемдердің өсу факторы, екінші жағынан қор нарығының бас индикаторы бүйірлік трендте жылжуы белгісіз. Апта бойына 0,4% ғана жоғарылаған КСИ индексі бүгінгі биржалы сауда қорытындысы бойынша 2270 пункт теңесті. Индекс қоржында көптеген акциялар бағасы айтарлықтай өзгерген жоқ. Осы аптада өсу үшін қазатомөнеркәсіп акциялары бастады. Компания акциясының бір данасы 12% қымбаттап 6175 теңгені құрады. Әлемдік нарықтардағы уран бағасының артуына байланысты ұлттық атом компаниясының үлестік қағазының құны тарихи максимумға жетті. Аптаның басты аутсайдер атанған Халық банктің қарапайым акциялары болса 8% арзандаған. Бұл банк акцияларының индекс тізімі бойынша екінші сауда аптасында да көрсеткен төмендеуі. Теңгенің ақш долларына қатысты әлсіреуі мен сырқын нарықтардағы құбылмалықтың өсуі аясында теңгеге деген сұраныс осы аптада жоғары болып қалды. Сәйкесінше қаржы нарығының ставкаларына да әсер еткен болатын. Мемлекеттік құнды қағаздармен жасалған бір күндік репо операциясының табыстылығы 309 пайыздық пунктке артып, жылдық ставкасы 11,2%-ға дейін болды. Ал бір күндік доллар своптары 303 пайыздық пунктке жоғарылап, жылдық ставкасы 11,5%-ға тең болды. Валюта нарығында сауда аптасының қорытындысы бойынша ақш долларының ресми бағамы 4 теңге 55 сенге төмендеп 430 теңге 99 сенге тұрақтады. Апта бойына жалпы сауда көлемі 60%-ға өсіп 498,5 миллион долларды құрады. Мұнай бағасы мен пандемиядан кейінгі экономикалық жағдайға байланысты түрлі негативті жаңалықтар аясында ұлттық валютамыз ақш доллары мен Қытай юаніне қатысты 1%-дан астам әлсіреді. COVID-19-ның таралуы және мұнай қоймаларының нарықтағы қара алтынның шамадан тыс өткізілуімен әрмен қарай дағдарыстық деңгейге дейін тола түсуіне байланысты инвесторлардың қауіптенуі осы апта ішінде теңгенің төмен қарай құлдырауын жалғастырды. Нұр-Сұлтан уақыты бойынша сағат 4-тер шамасында Brent маркалы маусым айлық мұнай фьючерсінің құны 21 доллар 10 центке дейін арзандады. Апта нәтижесі бойынша ресей рублі 12 теңге нығайып 5 теңге 71 теңге тұрақтады. Ал Қытай валютасының бағамы 71 теңге қымбаттап 60 теңге 93 теңге теңесті. Сіздермен эфирде болған карантин жағдайында биржаның апталық қорытынды жаңалықтары келесі аптада кездескенше сау болыңыздар.